Ассаламу алейкум, достым, кереметтей, Нұр арнасына қош келдің. Бүгін біз сіздермен ойын смартфонын қалай таңдауға болады. Осы сұраққа жауап беретін боламыз. Видеоны аяғына шейін көрсең, сен өзің мықты ойынға арналған смартфонды өзің таңдай алатын боласың. Видеоға лайк басып, каналға жазылсаң, бастайық. Ешқандай смартфон өзі түріне жазыла салмайды, мен ойынға арналғанмын, мені ал деген сияқты. Сондықтан сіз ойын смартфон таңдау үшін техникалық сипаттамаларына үңілуіңіз қажет. Қазір түсіндіреміз. Бұл жерде бірінші біз назар аударатын нәрсе процессоры. Процессоры бір ойынша емес процессор болса да, телефонға ойын жазып алып ойнай беруге болады, бірақ процессоры бір күші әлсіз болса, онда жаңағы сіздің ойыныңыз жай ойнап зависать етіп ойыннан шығып кету мүмкін, немесе сіздің телефоныңыз қыза беретін болады. Сондықтан процессорына көңіл аударған жөн. Біріншіден, бұл жерде процессорларға келетін болсақ, процессордың ішіндегі ядрос. Процессордың күштілігі ол ядросына байланысты. Орташа есеппен қазір шығарып жатқан процессорлардың барлығының ядросы 4 немесе 8 ядролық процессорлар шығаруда, содан жоғары болса ала беруге болады. Сонымен қоса гигагерцына да қарайсыз, гигагерцы ол да өте маңызды, гигагерцы бірден 1.4-тен жоғары болуы қажет процессорының гигагерцы. Сонымен қоса графический процессор деген болады, сол бүкіл жаңағы нагрузка күштің бәрі негізі сол процессорға түседі. Ең танымал процессорларды көрсете кетейін, соларды алуға болады. Міне мыналар. Осы процессорларды алу арқылы сіз міндетті түрде жақсы ойындар ойнай аласыз. Енді біз екіншісіне көшейік. Ойын смартфон таңдау барысында бұл жерде памятіне қарау қажет. Памет бұл жерде екіге бөлінеді. Оперативный память, встроенный память. Встроенный өзінің памяті 32 гигабайттан жоғары болуы қажет. Өйткені жаңағы ойындардың көлемі үлкен болғандықтан 16 гигабайт, 8 гигабайттарға үлкен объемды ойындар сыймай қалуы мүмкін. Орташа есеппен 32 гигабайттан жоғары болуы қажет. Одан жоғары болса тіпті жақсы. Одан кейін оперативный памятіне қарайтын болсақ, оперативный памяти 2 гигабайттан жоғары болуы керек. Жаңағыдай 2 гигабайттан жоғары болса, 4-8 болса, онда тіпті жақсы. 2 гигабайттан төмен болса, сіздің смартфоныңыз ойын ойнатылады, бірақ жай қозғалатын болады. Оперативный память дегеніміз ол ойынның басқа ойынға көшуі тез-тез шапшаң жұмыс жасауына бірден бір септігін тигізеді. Сондықтан оперативный памяти көп болған сайын ойын тез қозғалады, және де сіз ойыннан ойынға ауысуыңыз, жаңағы кадрлардан ауысу барлығы тез болатын болады. Бұл жерде тағы бір дерек айтып кетейін. iPhone 6 смартфоны 2016 жылы шыққан кезде олардың оперативный памяті 2-4 гигабайтты құраған, бірақ ол сонда да керемет мен деген ойындарды көтерген. Оперативный памяті жаңағы өндірушінің өзіне де тікелей байланысты. Кейбір компаниялар болады, 8 гигабайттық оперативный память шығарады, көп ойындарды көтере алмайды, өйткені олардың өндіруші жағынан қателіктер өте көп. Ал Apple компаниясының өндіруші жағы сапалы, оларға көлем маңызды емес, сапасы керемет болғандықтан оларға кез келген ойынды төтеп бере алады. Сапасына да мән берген жөн, компания қандай өндіруші болатынына да мән берген жөн. Енді бұл жерде біз қарайтын үшінші мәселе экраны. Әрине, ойынды бір кішкентай экраннан ойнаған ешқандай бір сезім ала алмайсың. Сондықтан сіздің смартфоныңыздың экраны үлкен болғаны, көлемді болғаны өзіңізге жақсы. Сонымен қоса жаңағы графикалық сапаларының беруінің өзі сізге бір қандайда бір әсер береді. Сондықтан біріншіден экранның көлемі, размері 5 дюймнан жоғары болу керек сізге жақсы сапалы картинка беру үшін. Сонымен қоса жаңағы матрицасы дейді, бұл өте маңызды. Экранның матрицасы, картинканы беруі, сапалы беруі. Мен сіздерге топ жаңағы экранның матрицаларын айта кетейін, оларды сіздер ала берсеңіздер болады. IPS, AMOLED, немесе Super AMOLED. Бұл жерде угол обзорлары олардың өте керемет, жаңағы түсті өте қанық көрсетеді, және басқа экрандарға қарағанда көзге зияны азырақ. Зияны бар, көп ойнауға болмайды негізі ойынды, бірақ сонда да басқа экрандарға қарағанда осы экрандар топ экрандар, экрандық матрицалар. Сонымен размері 5 дюймнан жоғары болу керек. Экран матрицасы AMOLED, Super AMOLED немесе IPS. Төртінші біз қарайтын мәселе бұл жерде смартфонның батарейкасы.
Батарейкасы тез отырып қала беретін болса, өзіңізге жаман. Ойнап жатқан кезде телефон өшіп қалуы мүмкін, немесе бір жақсы жеріне келген кезде өшіп қалуы мүмкін, түк істей алмайсыз. Оны сосын зарядкаға қойып отыру керек болады. Зарядкада қойып отырған сайын сіз смартфоныңыз тез отыратын болады, телефоныңыз құртыла беретін болады. Сондықтан бұл жерде ең бірінші қарайтынымыз миллиампер, 4000 миллиамперден жоғары болуы қажет. Неге дейсіздер? Өйткені 4000 миллиампер сіз 3-4 сағат ойнап қана қоймай, сонымен қоса почта кіре аласыз, инстаграмға кіре аласыз, жатқанға шейін почтаны ақтара аласыз, біреуге хабарлама жібере аласыз, біреумен сөйлесе аласыз. Сонымен қоса сізге бір күнге айтарлықтай жетуі қажет. Сонымен қоса сенің смартфоның қазір ұстап жүрген смартфоның қанша миллиампер міндетті түрде комментарияға жазып кет. Рахмет, біле жүрейік. Миллиамперіне қараған кезде 4000 миллиамперден жоғары болуы қажет. Сонымен қоса батарейкасының тез желінуі жаңа жоғарыда айтып кетпенімдей, экранның матрицасына да маңызды. Жаңа супер AMOLED IPS-тер орнатылған болса, сіздің смартфоныңыздың батарейкасының желінуі аз болуы мүмкін. Ал басқа экрандық матрицалар орнатылған болса, сіздің смартфоныңыз тез желінеді. Өйткені сапасыз экран да оған септігін тигізеді. Сондықтан кейбір смартфондар бар, экран өте керемет, 2000 миллиамперді жақсы оп-оңай шыдайды. Бірақ сонда да қазіргі таңда 4000 миллиамперден жоғары алған дұрыс. Бесінші бұл жерде біз қарайтынымыз ыңғайлылық. Егер де сіз смартфонды ұстау барысында барлық жаңа жоғарыда айтқан характеристикалар керемет, бірақ сіз қолға ұстаған кезде сізге ыңғайсыз, бір өзіңізді бір қызық сезінетін болсаңыз, ол сіздің смартфоныңыз емес. Лақтырасаңыз ондай смартфонды. Бірақ ол үшін сіз ол смартфонды сатып алмастан бұрын қолыңызға ұстап көріңіз. Достарыңызда болса, достарыңыздан ұстап көріңіз, немесе магазинге барып витринадан алып қолыңызға ұстап, ыңғайлы болса алыңыз. Бұл жерде ыңғайлылық өте керемет рөл атқарады. Сондықтан сіздің болашақта жаңа ойында жеңіңіз, дұрыс қалыптасуыңыз, отыруыңыз, қолда ұстауыңыз, көзіңізге зрениесі барлығы ыңғайлылыққа әкеп соғады. Сондықтан телефон ыңғайлы болуы сізге өте маңызды. Ұстап көріңіз, жан жақтарын қараңыз, микрофонды жаппай ма, зарядкаға қойған кезде ыңғайлы қойыла ма, барлығын ойластырып алуыңыз қажет. Сонымен қоса бұл жерде жаңа ыңғайлылықты тексеру барысында корпусы металлический ма, пластик ма, өзіңізге қайсы ұнайды, соны таңдайсыз, бірақ металлический тез қызады. Пластикада өзінің минустары өте көп. Сонымен қоса телефонның салмағына да назар аударған жөн, қолыңызға ұстауға ауыр ма, жеңіл ма, барлық ыңғайлықты сезгеннен кейін, қолыңызбен ұстап көргеннен кейін, сіздің смартфоныңыз екенін сезіп тұрсаңыз, алыңыз. Ал енді біз қорытындылайық, ойын смартфонда қандай техникалық сипаттамалары болуы қажет. Процессоры 8 ядролық 1.4 ГГц-тан жоғары. Және де топ графикалық ядролары мыналар болуы қажет. Экранның размері көлемі 5 дюймнан жоғары болуы қажет. Экранның матрицасы AMOLED, Super AMOLED, IPS болуы қажет. Оперативный памяти 4 ГБ-тан жоғары болуы керек, өзінің памяти 32 ГБ-тан жоғары болуы қажет. Сонымен қоса батарейкасының көлемі 4000 миллиампердан жоғары болуы қажет. Сонымен қоса тағы қосымша ыңғайлы, яғни өзіңізге керемет ұнайтын смартфон болуы қажет. Әрине, бұл техникалық сипаттамаларды қарау барысында біз бір нақты смартфонды айтқан жоқпыз, яғни iPhone, Samsung, Lenovo, HTC, Asus, Meizu, Huawei, Redmi, ешқандай смартфонды айтқан жоқпыз, жетілеп, жік-жіктеп. Таңдау әрине өздеріңізде, өз сезіміңізге сеніңіз. Сонымен қоса осы техникалық сипаттамаларды ұсанатын болсаңыз, менің ойымша сіздің смартфоныңыз ойынды оп-оңай көтеретін болады. Видеоны аяғына шейін көргеніңе рахмет, достым. Біздің жаңадан шыққан видеоларды жіберіп алмас үшін біздің каналға жазылуды ұмытпа. Сонымен қоса біздің инстаграмға да жазылып кет. Бізді қай жерде болсын бақылап жүр. Барлығыңа рахмет. Сау болыңыздар.